Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Онлайн қызмет оңтайлы жетсулық 50 мыңнан аса тұрғын электронды анықтама алатын мобильді азаматтар базасына тіркелген. Бұл дегеніңіз осыншама азамат үйден шықпай-ақ ең қажетті деген анықтамаларды онлайн түрде ала алады. Азаматтарға онлайн қызметті көрсетіліп, уақытты оңтайлы пайдалануға мүмкіндік беретін қызметкерлер мына кол орталықта отырады. Бұрындары мұндай операторлар орталықтандырылған мекемеде ғана қызмет көрсететін. Елде пандемия басталғалы, өңір аймақтарында кеңселер ашылды. Себебі халыққа қызмет көрсету орталығындағы құжаттардың 80% электронды түрде беріледі. Біз облыс бойынша 77 қызметкер жұмыс атқарып жатыр. Айта кететін болсақ, атап карантин режимі кезінде осы бірыңғай байланыс кол орталығында күніне 3000-нан астам қоңырау қабылдайтын болсақ, қазіргі таңда карантин режимі тоқтағаннан кейін аптасына 3000-нан астам қоңырауға қабылдайды. Соңғы 5 айда халықтың электронды сауаттылығы артты. Басым бөлігі ЕГОВ портал арқылы анықтама алуға дағдыланды. Мәселен, бір ғана Мөлдір Тілеуханқызы күнделікті 150 тұрғынмен тілдеседі. Оларға қажетті құжатын алуға жәрдем береді. Эцепын алу жолдарын біз түсіндіреміз. Елдер оны қалай кіру керекен, қалай тіркелу керекен, біз видеокамерамен оқысылермен сөйлесіп, оны бәрін біздің тұрғылықты адамдарға айтып отырамыз, түсіндіріп отырамыз. Және де қазір көп сұрайтын, мысалы, мектеп басталып жатыр ғой. Атында үйі болуы, болмауы, ата-анасына, өзіне осы, мысалы, осы правкаларды қалай алу жолдары болып жатыр. Соны бәрін біз көрсетеміз, айтамыз, көмектесеміз. Жалпы халқа қызмет көрсету орталығында 700-ден аса қызмет көрсетіледі. Олардың тек 106 түрдегі құжаты орталыққа келуді талап етеді. Қалғаны электронды түрде жүзеге асады. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Ескі көліктерден қалай құтыламыз? Көк түтін будақтатқан көне тоз машиналардан зиянда залалда көп. Қазақстанда тозық жеткен көліктерді кәдеге жарату бағдарламасы 4 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Талдықорғанда бұл бағдарлама қаншалықты іске асырылып жатыр. Сюжеттен көрейік. Саматтың Саржигулиі ұяуласында 10 жылдан аса қаңтарылып тұрған. Ескі есті шығарып, не жөндеуге келмепті. Қау қиып, құр бос тұрама. Жүрмейтін көліктен құтылуға жет. Елден сұрастырып еді, амалын тапты. Ескі көліктерді қайтөңдеу бекетін апарды. Ол жерде кәдеге жарату бағдарламасы арқылы өзіне тиесілі 200 мың қаражатын алды. Қандай документтер жинау керек екенін кеше біліп, сол учеттан шығарып, сол списокке бағамның атында болған доверен салып, әкеліп өткіздік осында. Металлға апарайық десек, аз шығарады екен, сонда осында естіп, осында кеше келгенбіз. Документтер көрсетті, осында документтер аласыңдар деп. Осы бір ай ішінде Талдықорғандағы қайтөңдеу бекетіне 200-ге жуық автокөлік өткізілген. Алайда бұл көрсеткіш кәсіпорынның мүмкіндіктерімен сай келмейді. Тез арада өңдеу жұмыстарын жүргізуге техникалық құрылғылар жеткіліксіз. Мына тұрған ескі көліктер толықтай бөлшектеніп өңдеуге өтуге дайын. Алдағы уақытта жүк машиналарының қаңқалары алынып, автобус көліктері жартысынан кесілетін болады дейді мекеме менеджері. Для сдачи автомобиля на утилизацию. Ескі көлікті қайта өңдеуден өткізу үшін бірнеше құжат талап етіледі. Ең бірінші автосодан көліктің тіркеуден шығарылған туралы анықтама қажет. Екінші көлік иесінің банктегі жеке шот нөмірі мен жеке куәлігі керек. Жүк көлігі мен автобус иелерінен де дәл осы құжаттарды талап етеміз. Аталған көлік иелерінде жеңілдік сертификаттарын табыстаймыз. Олар бұл арқылы Қазақстанның кез келген жерінен сертификаттағы көрсетілген жеңілдікпен көлік ала алатын болады. Мына ескі көліктердің арасында сирек кездесетін машина үлгілері де бар. Мекеме менеджері болашақта кәсіпорын аумағында шағын мұражай ашылуы мүмкін екенін айтады. Жалпы ескі көліктерді қабылдау бекеті еліміздің әр облысында бар. Ондағы машина қалдықтары Қарағандыдағы домна пешіне жеткізіледі. Ол жерде жаңа бұйымдар жасап шығарылады. Кәдеге жарату бағдарламасының басты мақсаты экологияны жақсарту. Сондай-ақ ғасырлар бойы қызмет еткен ескі көліктерді азайтуды қарастырады. Медет Жұмабай, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Жағымды жаңалық. Елімізде COVID-19 вирусын жұқтыру өсімі азайды. Өткен тәулікте COVID-19 белгілері бар 173 адам індет құрығына ілікті. Оның ішінде 75 адам клиникалық белгілері жоқ тасымалдаушы ретінде тіркелді. Қазіргі уақытта еліміз бойынша 9541 адам ем алуда. Жалпы стационарларда 4768 науқас ал 4755 адам амбулаториялық жағдайда емделіп жатыр. Елде індет жұқтырғандардың саны 105 мыңнан асты, олардың 94 мыңы вирустан айықты.
Ресми статистика бойынша әлемде 24 миллион адам коронавирус жұқтырған. 16 миллион 400 мың адам бұл дерттен айығып шықса, өкінішке қарай 819 мың адам көз жұмған. Оңтүстік Кореяда мектептер қайта жабылды. Енді мұндағы балалар бүгіннен бастап 11-қыркүйекке дейін қашықтықтан оқиды. Биліктің тиісті шешім қабылдауына коронавирустың өршуі себеп. Мұнда 11-23 тамыз аралығында ұстаздар мен оқушылар арасынан індетті жұқтырудың 193 дерегі расталған екен. Айта кеткен жөн, Оңтүстік Кореяда оқу жылы наурызда басталады. Алайда биыл ол уақытта елде вирус өршіп, оқу жылының басталуы бірнеше мәрте кейінге шегерілді. Израильде оқушылар жүздеген алтын тиыннан тұратын қазына тауып алды. Балалар көмбені жаңа үйлер салынып жатқан ауданнан тапқан. Археологтар алтын тиындар 1000 жылдан астам бұрын соғылып, Аббасид халифаты заманындағы ақша екенін анықтап отыр. Ал құпия қазынаның иесі беймәлім. Apple компаниясы су бетіндегі алғашқы дүкенін ашады. Алпауыт IT мекеменің бұл нүктесі Сингапурде болмақ. Компанияның жаңа гаджеттер салоны Marina Bay Sands ғимаратында орналасқан. Бұл Apple-дың Сингапурдегі үшінші дүкені болмақ. Компания коронавирусқа қарамастан дүкен ашуға кеткен шығынның өтелетініне сенімді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Елімізде бір айдан соң Жас Отан жастар қанатының дәстүрлі съезі өтеді. Биылғы бас қосу пандемия жағдайына байланысты онлайн түрде болмақ. Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі патриот іскер білімді жас буын пікір алмасып, ашық алаң құрады. Кезекті жиынға Жетісу өңірінен 30-ға жуық адам қатысады. Делегация тобы бүгін облыстық Нұр Отан партиясы филиалында алдағы шараны өткізу барысын талқылады. Съезде қабылданатын жастар отанға бағдарламасына өз талап тілектерін айтты. Бастама 5 бағытты қамтып отыр. Ол сапалы білім, отаншылдық және тұлғалық қабілетін дамыту, еңбекке деген талпыныс, отбасылық құндылықты ұғындыру. Аталған жоба партия тарапынан қолдау тапса, 2025 жылға дейін іске асады. Айта кетсек, қазіргі таңда облыста 6000-нан аса жас Жас Отанға мүше. Әр аудан, қала мен білім беру мекемелерінде 31-ші бөлімшесі жұмыс істейді. Жалпы әр деңгейдегі мәслихаттардағы үлестерін арттыру болып табылады. Қазір кезеңде өтіп жатқан праймериз де соның ішіне кіреді. Мысалы, қазіргі өтіп жатқан партия шығарылық іріктеудің өзіне жалпы облыс бойынша 35 жасқа дейінгі 174 үміткер тіркеліп, кандидат ретінде қабылданып отыр. Бокстан Алматы облысының әйелдер құрама командасы халықаралық жарысқа дайындықты бастады. Жаһандық турнир қазан айында Ресейде өтпек. Жерлестеріміз бұл бәсекеден жүлдемен оралуды көздеп отыр. Облыс боксшылары осы жылды сәтті бастаған. Қазақстан біріншілігінде 2 алтын, 4 күміс және 6 қола медальді иеленді. Онан соң корона індетке байланысты спортшылар үйде жаттықты. Енді міне карантин шараларының жұмсарған уақытында қайта бас қосты. Бірігіп дайындыққа кірісті. Бокстан әйелдер құрама командасының оқу жаттығу жиыны Алатау баурайында өтеді 42-дің 7-сі күні. Бір айға созылатын кеңейтілген дайындыққа жетісулық 4 қыз қатысады. Бапкерлер олардан үлкен үміт күтіп отыр. Егер де рұқсат беріп отса, Татарстанда өтетін достастық ойындары халықаралық жарысына спортшыларымыз бару керек. Бұл жарыста 1998 және 2001 жылғы қыздар арасында өтеді екен. Бұл жерде бізде Құдай берген Анель 48 салмақ дәрежесінде бұйыртса сол жарысқа дайындалып отыр. Боксшы қыздардың басты мақсаты Токио олимпиадасына жолдама беретін лицензиялық турнирде жеңіске жету. Ол жарыстар келер жылдың басына жоспарланған. Жарқын Нұрланұлы, Нұрбек Жұрманов, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, әзірге айтар ақпаратымыз осындай, қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.